Елордалық оқушылар қала сыртындағы лагерлерде демалады. Ол үшін Арман туристік сауықтыру кешенімен Боровичок, Батыр, Тұлпар лагерлері дайындалды. Қалалық білім басқармасы басшысының айтуынша, оқушылар сарайы жанындағы академияда да жазғы демалыс ұйымдастырылады. Спорттық жарысты мектеп алаңдарында өткізу көзделіп отыр. Онда да асық ату, тоғызқұмалақ, кіртасын көтеру, күрес сияқты ұлттық спорт түрлерінен сайыстар өтеді. Жалпы соңғы қоңырау онлайн түрде болғанымен түлектерге аттестат және алтын белгі тапсыру рәсімі ашық аспан астында өтетін болады. Оған қоса түлектер аллеясына да ағаш отырғызылады. Айта кетейік, биыл мектеп бітірушілердің 95% ұлттық бірыңғай тест тапсыруға өтініш берген. Елорданың жалпы білім беретін мектептерінде мектептерін 6515 түлек аяқталғалы отыр. Оның ішінде ұлттық бірыңғай тестілеуге 6199 оқушы өтініш білдірді. Яғни 95%. Ұлттық бірыңғай тест 20 маусым мен 5 шілде аралығында барлық санитарлық талаптарды сақтай отырып өткізілетін болады. Тестілеу уақыты 3 сағат 50 минут, 2 блоктан тұрады. 3 негізгі пән және 2 бейіндік пән.